Күштік құрылымдардың мемлекеттік тапсырыстары толықтай қорғаныс және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігіне берілуі мүмкін. Бұл туралы заң жобалық қызмет мәселелері бойынша ведомствоаралық комиссия отырысында мәлім болды. Мамандардың сөзіне сенсе, қорғаныс саласындағы мемлекеттік сатып алулардың 70%-ын жергілікті кәсіпорындар орындайды. Яғни әскерге қажетті киім-кешек пен техникалардың басым бөлігі отандық. Бүгінде оларға қорғаныс министрлігі бюджет қаржысы арқылы тапсырыс беріп келеді. Бұдан былай бұл міндет өткен жылы құрылған қорғаныс және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігіне жүктелуі ықтимал. Заң жобасы жыл соңына дейін парламентке ұсынылады деп жоспарланып отыр. Все замечания, которые были сегодня высказаны на комиссии, будут... Отырыста айтылған пікірлер міндетті түрде ескеріледі. Құқықтық базаны қалыптастыру үшін күштік құрылымдардың мемлекеттік тапсырысын өзімізге алуымыз қажет. Бұл министрліктің тікелей міндеті. Комиссия отырысында гидротехникалық нысандардың қауіпсіздік мәселесі де қаралды. Ауыл шаруашылығы министрінің орынбасары арнайы әзірлеген заң жобасы таныстырылып, елімізде су ресурстарына байланысты 1600-ден астам нысан бар екенін мәлімдеді. Заңға енгізілетін өзгеріс оларға нұқсан келтіру және лаңкестік әрекеттің алдын алады. Дегенмен комиссияға қатысушылар тұжырымдаманы қайта қарап, мақсат міндетін жан-жақты жетілдіруді талап етті. Бұған қоса басқосуда қайтыс болғандарды жерлеу рәсімін реттеуге бағытталған құжат таныстырылды. Ұлттық экономика министрлігі бұл істі заң аясында реттеуді ұсынды. Бұл ретте біркелкі талапты бекітуге дін өкілдерінің көмегі қажет дейді мамандар. Тек қана жерлеу рәсіміне қатысты болмайды. Ол жалпы осы жерлеу кеден адамның енді дүниеге аттанғаннан кейін процестерге оның қалай қай уақытта қаралу керек екені, қай органға барып жүгіну керектігі, оны қандай шешімдер қабылдау керектігі, ол жалпы сол аталған правила емес, соның төңірегінде шешілетін болады. Жергілікті органдарға өз компетенциясын беріп, олар осы сфера бойынша өздерінің тәртіптерін қабылдайды.